Көктем жуанның жіңішкеріп, жіңішкенің үзілетін шағы. Тіршілік атаулы қайта ойанып, табиғаттың гүлденетін кезімен қатар келетін. Наурыз мерекесі 3-ші мегаполисте жылдағыдан ерекше тойлануда. 3 күнге жалғасатын мерекелік шараның 2-ші күні Наурыз алаңынан бастау алды. Түрлі ұлт өкілдерінің қатысуымен өткен шарада Наурыз керуені әуезді әндерді әуелете шырқап, тұрғындарды мерекесімен құттықтады. Наурыз мерекесін тойлау бағызды заманнан келе жатқан дәстүр, мұны жыл бастауы деп те атайды. Көне түркі халықтарының арасында көктем мейрамы және жаңа жылдың басталуы ретінде тойланады. Ұлыстың ұлы күні қазақ елі үшін әрқашан қасиетті де киелі саналған. Бұл күні халық жаңа киімдерін киіп, реніштер болса бір-бірін кешіріп, төс қағысып, ізгі ниеттерін білдірген. Бүгінгі қала әкімінің тапсырмасына сәйкес Наурыз мерекесіне орай Шымкент қалалық Қазақстан халқы ассамблеясы мен әдет-ғұрып және салт-дәстүр орталығының қызметкерлері Наурыз алаңында мегаполисте мекен еткен ұлт өкілдерінің басын қосты. Егеменді білесіздер, барлық бірікпейді, ине екпейді, елдің ауызбіршілігі, антымағы, сізбіздігі осы әз Наурыздан басталып атса, о да бір үлкен дүние. Егеменде бүгінгі ұлыстың ұлы күні ағарған ақтықтың, малшырын тоқтықтың белгісі деп жатамыз. Мынау әз Наурыз құтты болсын. Қосырқап қарайды екен таңданып кім, әр пенденің бақытын аңғарыппын, Наурыз жаңалығын шашу қылған, Наурыз мерекесі бар халықтың, Наурыз жалындаған жана келсін, Наурыз төк бөлеген күйменен әне келсін, Наурыз бізге сыйлап бейбіт өмір, Наурыз тоқшылықпен нана келсін. Балықтарыңыз мерекелеріңіз құтты болсын. Сол керуен қаланың барлығын осы Бәйдібек би көшесімен аралап, әрі қарай Қонаев даңғылына түсіп, Қонаев даңғылынан 90 даңғылынан бұрылып, ассамблея ғимаратына дейін барады. Жалпы 5 шақырымның үстіндегі жолды өтіп, ассамблея ғимаратына жетеді. Шара барысында қазақы үлгіде киінген әжелер әуелете ән шырқаса, қыз-жігіттер алтыбақан теуіп мерекенің көркін қыздырды. Ал тоқшылықтың белгісі ретінде келіндер мерекеге келген жандарға Наурыз көжемен нан үлестірді. Осы ретте түйе, атарба, күймелер, зиялы қауым өкілдері мен түрлі этномәдени бірлестіктер және салсерлерден құралған Наурыз керуені жолға шықты. Наурыз мерекесінде 30 күн ойын, 40 күн тойын жасау ата-бабаларымыздан қалған дәстүр. Көктемнің жайма шуақ күнінде келетін әз Наурыздың 5000 жылдық тарихы бар. Дәл осы мереке қарсаңында ұлттық құндылықтарымыз қайта дәріптеліп, салт-дәстүрлеріміз қайта жаңғырды. Қазақстанымызды өркендеп өсе берсін, ел тыныш қалай аман болсын. Наурызда Наурызға аман есен жетейік, тыныштық заман болсын. Бүгінде елімізде ұмыт болып бара жатқан дәстүрлер көп ақ, соның бірі ақ бүрку. Ағашқа ақ бүркудің 1000 жылдық тарихы бар, яғни өткен ғасырларда бабаларымыз жыл басын қалай бастасаң соңына дейін солай жалғасады деп білген. Сондықтан ақ мол болсын, тоқшылық заман болсын деген ниетпен ақты ағашқа бүркеген. Бұл тұста Шымкент қалалық ардагерлер кеңесінің төрағасы Исамудин Ақсақал салтымызды сақтап, әдет ғұрпымызды кейін ұрпаққа жеткізу біздің парызымыз дейді. Ақ бүрку деген жаңағы мынау Алладан сыйынып, мынау ақты неге шашып, осы ақ мал болсын, бұл отбасымыз жаңағы молайсын деген тірлікте жасалынған іс-шаралар ғой. Мінекей осы іс-шаралардың өтіп жатыр, мен енді тілеген болар едім, мына біздің оңтүстіктерге тағы да басқа барлық өзіміздің жаңағы осы Наурыз мерекесінің келе жатқан үлкен жаңа жылымызбенен барлығымызда дендеріміз сау болып, осы ағымыз мол болып, мынау көктеміміз осы биылғы жылымыздың бәрі осы көктемнің күнінде жайдары шуақты болып, қуанышты болып, әр уақытта тек қана жақсылықта жүре беретін болайық. Рахмет. 100-ден аса адамнан құралған керуен Қонаев даңғылын толықтай аралап, ассамблея ғимаратына дейін жүріп келді. Елдің батагөй ақсақалдар бастаған керуенді түрлі ұлт өкілдері қошаметпен қарсы алды. Сондай-ақ әр этнос өздерінің ұлттық тағамдарының дәм татқызды. Ал мың бұрала билеген өнерпаздар шараға қатысқандарға ерекше әсер сыйлап, қошеметке ие болды. Көріп отырсыздар, бүгінгі күннің қаншалықты ерекшелігін, қаншалықты қуанышты, қаншалықты мерекелі екенін. Бұл жаңа күн. Сондықтан да
күллі мұсылман әлемі жаңа жылын қарсылап атыр. Мен осы жаңа жылда барлық қазақстандықтарға айтатыным, біріншіден денсаулық. Одан кейін әрбір отбасыға тек қана жақсылық болсын. Дастарханы жақсылыққа жайылып, өстіріп атқан перзенттерінің рахатын көрсін дейміз. Біздің еліміздің болашағы да, келешегі де осы жастар. Сондықтан да жастар жылында біз жастарға үнемі көп үкілі үміттерімізді тіреге деп айта аламыз. И жастарға болған үлкен көмегімізді береміз. Жастар аман болсын. Қазақстандықтардың үйінде дастархан тек қана жақсылыққа жайылсын. Түркі халқына ортақ ұлыстың ұлы күні Наурыз бүгінде ынтымақ пен ырыстың мерейлі мерекесі. Халықты береке мен бірлікке бастап, оларды жақсылық пен мейірімділікке, махаббат пен шаттыққа бөліп келеді. 5000 жылдық тарихы бар мерекеміз баршаңызға құтты болсын. Мақсат Тоқсанбай, Ғалымжан Ерназаров, Ғалымжан Мамытов, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.